Облыс орталығында мемлекеттік қызметшілердің төл мерекесіне орай ұйымдастырылған спартакиада бастау алды. Облыс әкімінің жүлдесіне арналған дәстүрлі сайыста сала мамандары 8 түрлі спорт түрінен сынға түсуде. Бір сәт кеңседегі құжаттардан болса, бар күшін спорт алаңына жұмсауға асыққан қатысушылар қатары жылдан жылға артып келеді. Осымен 24-ші мәрте ұйымдастырылып отырған сайысқа мыңнан аса мемлекеттік қызметші қатысуда. Олар шахмат, тоғызқұмалақ, бильярд сынды интеллектуалды спорт түрлерімен қатар пневматикалық винтовкадан ату, шағын футбол, үстел теннисі, волейболдан сынға түсуде. Сондай ақ биылғы жылы тұңғыш рет сайыс бағдарламасына веложарыс енгізілді. Қатысушылар 8 шақырымға созылған жарыс жолын бағындырмақ. Спартакиаданы өткізудің мақсаты мемлекет қызметшілер арасында салауатты өмір салтын насихаттау, мемлекет қызметшілер арасында жүйелі дене шынықтыру және спортпен шұғылданушылар санын арттыру болып табылады. Үстіміздегі жылы біз спартакиаданың бағдарламасына жаңадан спорт түрі веложарысты өткізетін боламыз. Дария жағалауындағы Тәуелсіздік даңғылы арқылы жүретін болады. Келер жылы біз спорттың жаңа түрлерін енгізу жоспарымызда бар. Спартакиаданың алғашқы күні аяқ допшылар арасында үздіктер анықталды. Жарыста 16 команда 4 топқа бөлініп шеберлік сынасты. Футболдан шебер ойын өрнегін көрсеткен Шиелі аудан әкімінің аппараты ақтық сынға жолдам алды. Финалда шиелілік команда қарқынын бәсеңдетпей облыстық сот қызметшілердің бірден 0 есебімен бағындырып сайыс жеңімпаз атанды. 23 маусым мемлекеттік қызметкерлер күніне байланысты ұйымдастырылған футбол жарысында біз алғашқы болып Қазалы командасымен ойнадық. Айрықша басымдықпен 4-2 есеп бойынша жеңіске жеттік. Және жарыс барысында Қармақшы, Арал командаларын жеңдік. Одан өзге финалда облыстық соттан келген командаменен жолымыз түйісіп, бірден өл есебімен жеңіске жеттік, қуаныштымыз. Спартакиада 30-шы маусым күні мәресіне жетеді. Жеңімпаздар мен жүлдегерлерге естелік сыйлықтар мен ауыспалы кубоктар табысталатын болады. Құдайберген Махамбетәлі, Ахан Әлиев, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы.